I was from the city, she was from the out. Сәлем, сәлем, достар! Сіздермен бірге мен, Жампоз Нұрсұлтан, және де Қазақша ойындар арнасы. Достар, сіздерге көп көп рахмет, лайк басып, коммент жазып, лайк басып, коммент жазып, арнама тіркеліп жүргендеріңізге. Достар, бүгін біз рейтингтен фабриканың үстіне түсіп төбелесетін боламыз. Достар, сіздерге мен жайлы айтып өтейін. Менің жасым 14, 13-те, 13-те, иә. Мен Жампоз, Орал қаласынданмын. А, бұл рейтинг. Достар, менің арнамды қолдайық. Мен жаңадан кеше ғана аштым. Сол видеома көп көп рахмет сіздерге. Нормально 30 просмотр, 6 лайк жинап тастаңыздар. Достар, көп көп рахмет. Және де 6 подписчик, оған да көп көп рахмет сіздерге. Достар, осыны 10 подписчикке толғасын, достар, келесі видео шығатын болады. Достар, ал осы видеоның соңына шейін қараймыз, достар. Сосын төменге описанияға бір канал жазып беремін, Ерасыл деген. Сол каналда Free Fire түсіреді. Соның каналына да жазылып өтейік, достар. Оның каналын бір 5 подписчикке барып тастайықшы, достар. Ода тек қана екі па, үш па подписчик, достар. Жарай ма? Ойбой, тек қана екі үш кісі түсіп жатыр ғой. Достар, осы біз сіздерге жақсы контент жасауға тырысамыз. Достар, көп көп рахмет. Достар, енді Оның да каналы. Осыдан тірі қалсақ қой деп тұрмын. Енді рейтинг келесі, достар, 100 подписчикке орай сіздерге конкурс ұйымдастырамыз. 100 подписчикке орай конкурс. 5 лайк болса. Қалай көрсетеді? Ема, үш ақ кісі түсті ғой, үш ақ жауымыз. Ал, достар, өлтіреміз ғой. Анау мына тығылып тұр мына енді келе. Мә, жаман қашады ғой мыналардың затына. Ема, сіздерге тағы да бір айтар кеңесім, достар: тұрып төбелеспеңіздер. Тұрып, тұрып төбелессеңіздер, сіздер бастарыңыздан хедшот киіп тастауы мүмкін. Маған өзіме ыңғайлы болса, отырып төбелесу енді, бірақ сіз өздеріңіз ыңғайларыңызбен ғой, мейлі ғой. Айбай, анау мылтық ұстап алды ғой. Өлтір, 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 өлтір! Айбай, молодец! Болды, өлтірдік. Ерасыл өлтірді. Мылтығын алып алған соң ғой өлтірген адам. Мінекей, достар, жеңіп кеттік. Ал енді Достар. Мәссаған, қырдық қой, қырдық қой дегенде, тек қана үш кісі түсті. бір бірімен қырылды сонда, екеуі қалды, бір дуаны қырып тастадық сонда. Өлтірген. Сау болыңыздар, достар, келесі кездескенше. 10 подписчик, 5 лайкқа барғанда келесі видео шығатын болады. Достар, рахмет сіздерге. Ба. Достар, бұл видеоны мен деген түсіріп алып, содан кейін өзім ауызбен айтып тұрмын. Достар, пока.